Hi and welcome to another episode of 101 Part-Time Jobs, the podcast where I speak to famous artists, musicians and comedians about the jobs they did and kind of what they did in life generally before they did what they do full-time. This week we have a very special guest in the form of Kazakhstan's Dimash Kudaibergen. He's a singer. In 2016, he won the People's Favourite Awards Ceremony in Kazakhstan for Best Pop Artist. And he's known for his crazy singing range and his aim to bring a positive image of Kazakhstan to the rest of the world. I met up with Dimash and his entourage of press people and photographers at a hotel near the O2 Arena a day or two after he performed there. We spoke about singing competitions in Kazakhstan, what he likes to do in his free time, and the similarities between politics and showbiz. Hi Dimash. How you doing? I'm Giles. Nice to meet you too. But thank you so much for meeting me today. Thank you. How's your morning been? Good, very good. And the show last night? Or Monday night? I think I can better. Oh yeah? But very good too. Brilliant. So basically, I do a podcast, I do a show. Basically, I speak to people who are full-time artists, full-time singers, okay. And speak to them about their path to what they are. So, I mean, how old are you? 24 years old. Nice. So that's quite young. I've read that you grew up hosting quite a lot of events, singing events. Was that your first exposure to events? In the middle, because Jimmy did just awesome. Жиырма жылдай уақыт қалды музыкамен кәсіби білім алып оқып жүргеніме. Енді одан бері біраз үлкен кішкентай концерттерде өнер көрсетіп бастадым да, және де бірнеше жыл бұрын Қазақстанның барлық қалаларында концерт бердім. Одан кейін шет мемлекеттерде байқауларға қатысып бастағаны жеңімпаз адам жүргеннен кейін көптеген Азияның біраз жерлерінде үлкен стадиондарда бірнеше ондаған мың адамдармен жеке концерттерімді бердім. Oh wow. So when you're young in Kazakhstan and you're learning to play an instrument or you're learning to sing, what is that the route that everyone goes down to go to competitions? Негізінде мүмкіндікті туындататын адамның өзі секілді мен. Өз ісіңіздің нақ маманы болатын болсаңыз, сіздің атыңызға атыңызды шығаратын бір байқауды таңдайсыз. Өзіңізге қатты сенімді болсаңыз, сол байқауға барасыз, ұтасыз, алдыңыз шығады деп ойлаймын. Absolutely. What were you doing in your free time? Мен уақытым бос болған кездері студияда отырам. Мен жұмыс істейтін күндері, мен күнде-күнде студияда отырам. Бірақ кейбір кездері бос болсам, қайтадан студияға барып отырам. And where was the studio? Was it at home? Үйдің ішінде де бар, және де Астанада мен қасымда өзімнің досым ағам Ерлан Бекчурин деген мені барлық конкурстарға барып жүргендегі аранжировкаларын жасап беріп, менің кеңесшім, ақылшым, досым бірге ақылдаса отырып, ақылдар арасына салып, екеуміз екі жақтан, жан жақтан соны сүзбенен өткізіп отыратын сондай тамаша ағам, досым бар. So you knew from the start, you knew from a young age that making music and singing was all you wanted to do. That's how I'm able to be. Being кішкентай кезімнен бері басқа мамандықта болам деп ойлаған жоқпын. Көп адамдар болады, мысалы, бұйырса осындай болғым келеді. Мынадай мамандықпен кетіп қалмасам, мына мамандық сапасы тұру керек деген секілді ғой. Менде ондай ешқашан болмапты, сөзің шыны керек. Мен дейтін не екенін білемін, 100% өзімнің әнші болып кететін мен сендім бе? Қосымша мамандықты қарап үлгермедім де мен. What do you think makes growing up in Kazakhstan different to anywhere else in the world? Қазақ халқының әдет-ғұрпы біраз бөлек. And do you feel like as a celebrity, especially in a modern day, people listen to celebrity figures just as much as they listen to political figures? And how do you feel about being a spokesperson for Kazakhstan? Бір-бірімен салыстыруға келмейтін мамандық. Егер де политика мен шоу-бизнес алып қарайтын болсақ, ұқсастықтар болады. Өйткені
Екеуін де жақтырып пен мен негіз. Сол қазіргі заманда на политикада да шоу-бизнесте де пиар жасау болып кетті. How do you escape from showbiz on a personal level? What do you do to... From paparazzi, you mean? Yeah, get it. Or from sometimes music. I mean, we all need a downtime sometimes. Менің ең үлкен демалысым... Енді сөзім бір қызық нәрсесін айтайын. Екі жылдай уақыт Қытайда жүрдім. Ойлап қарасаңыз, мен өзімнің ауламда көрмедім. Аулам есімде жоқ менің. Ол... Әр қашанда жұмыс бабымен үйде шығып кетеміз, жұмыс бабымен жұмысты аяқтап болғаннан кейін үйге кіреміз, сонымен ғана бітеді. Ал былай сыртқа шығу деген кішкене өзімді тартпайтынды сол қуантатын жағдайда, мысалы өзімді қатты бір далаға шыққысы келіп сөйтіп жүретін адамдардың қатарында емеспін де мен негізі. Менің ең үлкен демалысым жұрттар шетелге барып, ондай бір үлкен островтарға барып сөйтіп демалады ғой. Мен өмірімде шетелде демалып көрмеген. Өмір. Менің ең үлкен демалысым ол Қазақстанда Ақтөбе деген қала бар. Ата жерімнің қасында атамды бір құшақтап алып, әжемді бір иіскеп алып, аяғына жатсаң, сол үлкен релакс ол дейді. Үлкен тайский массажында, андай массажында керек емес одан. Awesome. Well, I'll have to come over and visit you in Kazakhstan next time you're relaxing. You're welcome. Okay, well, I think we've run out of time now. But is there anything that you'd like to say to the people of London, the people of England? Басшыларыңызға сүн жүректен қажымас қайрат мол бақыт тілеймін. Аңсаған армандарыңызға, көздеген мақсаттарыңызға жетіп жүре беріңіздер. Қазақ елі мен Англия елінің достығы, мәдени байланысы ешқашан да сарқылмасын, таусылмасын. Бір-біріміздің үйімізге қонаққа келіп жүрейік. Лондонның барлық халқы Қазақстанға келсеңіздер де бәріңіз біздің үйде қонақ тауып кетіңіздер. Бізде енді Лондонға келгенде аяғымыз жерге тимейтіндігіне көзіміз жетіп жатыр. Сол себептен қонақжайлықтарыңыз үшін, махаббаттарыңыз үшін, ықыластарыңыз үшін үлкен-үлкен рахмет. Welcome to Kazakhstan. Great. Next summer in Kazakhstan then. Yeah. Thank you so much. Thank you very much.